Assalamu alaikum kanalımızın kuruluşları. Elektromobillerden tağı şıkardı bu soru batıqalarına. Bugün sizler menin Changan Ben elektromobil hakkında video oladı. Bu avtomobilimizde keletin bolsaq, bir zaryatı menin 200-250 km arkayın jürüp beredi. Tezligine keletin bolsaq, bu tezligi 101 km'ye deyip jazılgan eken. Yendi bırak bunu 120 km'ye çekip şıkarıp körgen sınavlar neticesinde. Енді һәр кім айдауы һәр түрлі. Ал тарапынан басылайтын болсақ, бұның фарлары галогенлерменен айландырып істетілген орталары LED фарлар. Мінекей, алды тарапымыз сондай көріністе. Мынау алдында көріп тұрғаныңыз, бұл 220 үйден зарат келетін орнымыз мынау. Осы жерден үйде беймәлел 7-8 сағатта зарат келуге болады. Bu motor tarafımız. ABS tormozlarımız var. Korpuslar elektromobilin motoru üstünde boladı. Bu avtomobilimizde at kuşu yazılmagan. Bırak tezligi, zaryadı, hemmesi aytıp öttüm. Endi avtomobilin içine kirmesten burun arka tarafını bir körsetip ötemin. Neki arka tarafına kelsek, parlarımız dım ülken emes. Tap usu Spark'tın köleminde çıkarılgan maşın. Endi mineki Parktronik kelimiz jaylaşkan bu jerde. Eki Parktronik arkanı körü kameralarımız jaylaşkan. Mına tarapına keletin bolsak mineki bul 380 menen zaryatталатын орнубуз. Ягъни заправкага барган кезде ушул жерден заправкага болот. Бул ярым саат, 1 саат атрапында заправка істелінеді. Яғни көшеде 380 мен заправка істейтін болсақ. 15-лік баллон, әмде титан дисклер орнатылған. Тормозларымыз суппорт. Бұл автомобильдің тормозына келетін болсақ, бұл автомобильдің тормозы, яғни өзі газды жіберген кезде, өзі тоқтау мүмкіндігіне ие, яғни күшлі тезілікте қатар бірден тоқтайтын болсаңыз, тормоз бассаңыз, ол кезде ABS тормозы істейді. ABS тормозлары бар дедік. Ішкі тарапына өтсек, неге? Spark'ке салыстырғанда, мен өзім Spark'а деймін, Spark'ке салыстырғанда кең адеур. Бұл электромобилімізде екі режим бар. Нормал, әмде спорт режим. Мені көріп тұрсыз, бұл жерден нормал режимге, әм спорт режимге қойсақ болады. Берде круиз контроліміз жоқ, аудио системалар басқару кнопкалеріміз жайласқан. Яғни көріп тұрсыздар, кожа, яғни эко кожамен рөлдеріміз қапланған. Бұл жерде барламзам жайласқан, бұл барламзам сондай эко кожамен қапланған екен. Енді кілтті қоссақ, ұзынына кеткен мониторымыз жайласқан. Бұл жерде әмбесін көрсетіп тұрады, қанша заряд қалды, қаншамен жүріп бара тұрды, жолды көрсетеді. Кейіннен бұл тарапымызға келетін болсақ, бұл жерде сенсорный әмбесі, яғни кондиционер басқарамыз, навигаторымыз бар. Музыкаларымызды, аудио системаларымызды басқарамыз, радиоларымыз құлласы, әмбесін ұшы жерден экраннан басқарсақ болады. Тағы да бұл жерде неге аудио системаларымыз жайласқан, бұлам сенсорны көріп тұрмасаңыз, берімізді климат контролларымыз жайласқан. Так, бұл тарапымызға келетін болсақ, бартошегіміз бар. Бұл тарапымызға келетін болсақ, USB портымыз бар, 12 вольт тоқ шығару. Бұл стакан қойғышларымыз жайласқан. Енді көріп тұрғанымыз торпеда үстілеріміз әм каучук. Бұл жерлеріміз глянцевый болып көрсетілген екен, жылтырақ көріністе. Енді машинаның кеңілігіне келетін болсақ, мен арқайын жайғасып отырмын. Қазір арқа тарапын көрсетемін. Осы тұрсында тұрады. Арқа тарапы кең бе, яғни тар ма, мынаны айтып өтемін. Енді бұның сигналына келетін болсақ, сигналдарымыз тауарменен қапланған, яғни кож емес. Айналарымыз неге кнопка көріп тұрған болсаңыз. Так, задний көруші айналарымызды бияқтан кнопкамен басқарсақ болады. Бұның сигналары алдыға артқа қолмен жылыстырамыз, яғни электронды емес. Енді артқы тарапымызға өтіп, артқы тарапын көрсетемін.
Neki arka tarafımızga ötsek, mağan kusagan adam aldında oturup baskarıp atkan bolsa, arka tarafımda de men de adam oturgan bolsa, yani menin boyumum 1.82, 85 atrafında. Ayağım tiyugo şamalasa da, bırak orun bar geldi, orun bar. Spark benen paşti 1.80 boladı. Onday dümdemiz, sinirlamız şumsak. Neki arka tarafımda görsek boladı. Neki? Багажына келсек, бул багажыбыз. Но неге машинабызды кубатлоочу, ягъни зарядка кылатын үскүнөбүз, зарядчигибиз болуп эсепланады. Бул машинабызда запасты баланыбыз болмайды. Неге? Артыбызда тартып кетүү үчүн энди кыскада майда шүйделери жайласкан. Arzan elektromobil var mı deyip soraytılar bolsa, bu hazırda en arzan elektromobillerin biri bolup esepleniyor. Bunun bakasına keletin bolsak 15700 dolar deyip oturuptu. Endi kredit meselesine keletin bolsak, köpçülük hazırda avtomobillerde kreditke aluğa orunup atıptı. Bu yerde doğrudan doğru kredit berilmeydi, yani özüñiz bank arkalı almak istiyorsanız bu yerde şartnama beriledi, bankke barıp kredit çıkarıp alsanız boladı. Eğer de başka da kızıktırgan sorularınız bolsa, ekranda telefon nömerlerge baylanıp söylesip görseniz boladı. Bu avtomobildin toluk abzorun men tüsürə almagan bolsam, ayrım kemçilikler bolgan bolsa, aldın ala keçirim sorap koyaman. Xuda xalasa keyingi videolarımızda tağı da başka da elektromobiller, hem de başka da inamarkalar turalı video çıkaramız. Kanalımıza kollab kuvvatlan, hem de elektromobil alaman deyip jürgen dostlarınızga jiberip koysanız boladı. Manzilge keletin bolsak, bu Nöks kalası. Tashkent Motors avto saloni bu tarafdan qalan ishdan kelamiz. Albiskide o'tamiz. Bu tarafimiz Voroqbolga ketadigan yo'l, Shoshova avliyasi. Bu tarafimiz aeroport Tashkent avto saloni. Hammangizni shu yerda kutib qolamiz. Hammaga niyat etgan mashinalari hamda elektromobillar olib nisbat etib bersin. Sog' bo'ling, shoshamang.